Айтпақшы, Сека, Тимохадан жаман қорқасың сен, ә? Кім, мен ба? Кумашы. Тимоха братчика ғой, қадап тастаймын ғой мен, шайнап жіберемін ғой, бытшын шығарып. Без шансов қой, цик цик. Спать деп. Қош. Братчика щекол ғой. Братчикаң міне. Қалайсыңдар, жігіттер? Е, Тимоха, қалайсың? Міне кел, Тимоха. Кесе не болып тұр? Жаңа жыртам деп отырмын ғой, жыртам дейді сен. Кім, мен ба? Мен ба жыртам деген? Не деп тұрсың сен? Жай ма сен? Жаңа айтып отырмын ғой, братчика деп, братчика. Мен саған братчикамын ба сонда? Кім айтты? Е, мен оның братчикасымын дедім. О, сен қуады екенсің, иә? Мә, қандай адамсың? Е, жігіттер, қыздарды былай ұстау керек, түсіндіңдер ма? Жігіт болсаңдар, былай ұстаңдар қыздарын. Жаман көзбен бір қарап қалған кезде шошып кету керек, түсінесіңдер ма? Құтырып кетеді қатындарың, құтырып кетеді деймін мен. Шаштерден бүйтіп ұстап тұрып, жұлып тұрып. Ей! Неғып жүрсің бұл жерде? Қайт бұл үйге! Бас аяғыңды! Братан, не ғой? Не болды? Бір 40 мың теңге қарызға бере тұршы, бір екі үш күнге қайтарып берем. Сен маған 5 мың теңге қарыз едің ғой өткенде тағы. 45 мың қылып қайтара саламын ғой, братан. 5 мың болғанда өткенде отырып едік қой, сол кезде счетқа өзім төлей салып едім ғой, 3 мың теңгені сосын бере саламын деп едім ғой. 48 мың теңге қылып бере саламын, братан, бір екі үш күнге 40 мың теңге бере тұршы. Мақұл, братан, 735 мың теңге қылып қайтарып берем бәрін. Сосын ана есіңде ме? Тоқта, братан. Керек емес, бермей қойшы қарызға, брат. Жоқ, керек болып тұрған шығар. Жоқ, братан, одан да қарыз емес болып жүре берейін. Жанғаз, күте тұршы, тез келем, аха? Тез, тез. Салам алейкум. Қалайсың, братишка? Салам алейкум. Жақсы, братан. Өздерің қалайсың? Қызбен жүрміз, иә. Майда тиын тастап кетсейші. Жоқ, братан, қалмады, шын айтамын, братан. Майда тиын жоқ. Мейлі, жүре берші. Аха. Черт. Братчикалар ғой. Қалайсың өзің? Нормально. Салам алейкум, жігіттер. Короче, Қуаныштың тойы келе жатыр ғой, иә? Бәріміз ортадан шығарып бір ақша жинамадық па? Сөйтейік, сөйтейік. Е, чё, қанша бересің, Ерлан? Мен тойыма 2 мың теңге берген, мен де сөйтіп апарып беремін 2 мың теңге. А, 2 мың. Мен де тойыма 1750 теңге берген, соны беріп. Сонда не істеймін? Сека, сен қанша бересің? Мен тойым болған жоқ қой, маған келген жоқ қой. Мен жай бара саламын да айтамын, сосын мен тойыма ештеңке алып келмей ақ қой, взаиморасчет қой. А, олай да болады, ә. Сөйтіп 3750 теңге бір конвертке салып бермейміз ба, иә? Солай ғой онда. Болды. Болды. Кеттік онда до ойнайық. Е, Сека, жасың 30-ға келді ғой, а? Әлі жұмыс таба алмай жүрсің ба? Е, жоқ қой жұмыс, сол таба алмай қалдық. Е, қалай жоқ жұмыс? Алдында кім Бақытжан шақырып еді ғой, водитель бол деп. Бармадың ба? Жүрейін сол водитель болып. Қуасың ба, ұят емес па водитель болған? Кім шана құдаң Еркін шақырды ғой, мектепте завсклад боласың деп. Бармадың ба завсклад Сен болып? жындысың ба, мектепте жүрейін завсклад бол. Кумаш? Сен дипломың өзі қандай? Нені бітірдің сен? Сантехникпін мен. Е, міне біздің КСК-да керек қой сантехник, барып тұрып алсайшы сол жаққа. Қойшы, ұят емес пе, жүрейін сол сантехник болып. Не дейді бұл, ұят? Депутат боласың ғой сен, ә? Е, білмеймін, Сека. Жұмыс тапты тезірек ана квартираның ақшасын төлесейші бұл. Мә, брат, пока жұмыс болмай жатыр, табылған соң бірінші айлықтан төлеймін, братан. Магазиннен келе жатырмын, жаңа әтірлер көргенмін, мына иісін көрші, Gucci новый. О, жақсы екен. Да? Мынау да Armani. Осындайлар көбейіп кетті. Айтпашы, Жының ұстайды. Осы қазіргі жастар түсінбеймін бар ғой. Қандай қыздарға қарайды, а? Анау ашық-шашық жүретін қыздарға қарайды ғой жігіттер, еші. Көрініп тұрады бәрі. Мынау не топик дей ма, төстерін көрсетіп, мынау қысқа аяқтар, ой, бұттар Е, көрініп тұрады. жігіттер қалайсыңдар? Мә, ана жерде жаңа жынды қыздарды көрдім ғой. Ашық шашық, крут, юбкалар қысқа-қысқа, бәрі көрініп тұр, прикинь. Қай жақта олар? Ана жерде ғой, прикинь, жаңа ғана. Е, Сека, қағы кетті. Қазір ұрысып келем. Жігіттер, осы естеріңе алыңдаршы, осы 10 жыл бұрын, 10 жыл бұрын жұмыс жоқ, не істерімізді білмей жүруші едік қой. Жегеніміз нан мен майонез ғана, басқа түк жемейтінбіз. А, кім білсін, кім білсін, 10 жыл өткен соң тура өйстіп қайтадан отырады. Е, кеше сағат түнгі 3-те үйге қайтып бара жатқанмын ғой. Бір жігіттер отыр. Е, бауырым, темекі бар ма дейді. Е, жоқ дедім мен. Е, неме сонша дерзкий болып тұрсың дейді маған. Түсіндім, тиісейін деп жатқан. Де бітіп қалған ба? Беттері мынандай бүжіріп, куртканы лақтырып жүріп жүгіріп бардым да, бың бың тік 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 та пах, апперкот, бang, бесеуін басын шығарып тастағансың ғой, ойланбай ес бергенсің ғой, үн жоқ ана жақта. Е, бауырым, темекі бар ма? Жоқ. Темекі жоқ па, не? Жоқ. Не дерзкий болып тұрсың, ей? Жоқ, братан, біз дерзкий емеспіз, біз жай сондаймыз өзіміз. Мә, бір қыздар болса ғой, е? Иә. Бір сөйлесіп, танысып, иә. Қыдырып, кафеге барып, иә. Сәлем, жігіттер. Айтса, ей. Ей, сәлем десе, ей. Айтса, ей. Таныспадың ба? Сен ғой, иә, иә, таныспадың ба өзің? Е, мен қорықтым ғой, е. Мен не, қорықпаймын ба, не? Ә, жігіттер, бүгін үйге келсем, үй жиналмай тұр. Жынданып кеттім да, әйелім жанына келіп, бүйтіп шашынан ұстамай, жай құлағына келдім да, жаным, өзім үйді жинап тастаймын деп айттым. Ал мен болсам, әйеліме қарап тұрып айттым: сыпыртқы менікі, екінші рет мен сыпыртқың ұстаушы болма деп айттым. Ал маған әйелім бүгін қоқысты шығар деді. Ал мен болсам оған: шығармаймын мен қоқысты, ол әлі толған жоқ, толған соң бірақ шығарамын дедім. Сол жұмыстар қалай болып жатыр? Жақсы, жақсы, өзіңде? А, жақсы. О, а, мына інім ғой звондап жатқан, қазір, тоқтай тұр. Алло, алло, иә, иә, не болып қалды? 200 миллион керек болып отыр ма, не? Не үшін? Теплицаға ма? Ей, алсай менің счетымнан 200 миллионды, уайымдама, ала бер. Мақұл, тағы не үшін керек болып отыр? 10 миллион туған күнге? Мақұл, мен өзім, өзімнен аттым саған. 10 миллионды ала бер. 165 миллиардқа тиіспе, түсіндің ба, счеттағы? Тиіспе. Тиісуші болма. Осыны көресің, даже қазір келемін. Міне, уже шығып келе жатырмын. Аха. Ой, жұмыс көбейіп кетті ғой маған. Қызу болып жатыр. Иә, иә, қызу болып отыр. Не ғой, мен кеттім онда. А, жарайды, Кету аға, керек қой. Аха. жарайды, жолыңыз Аха, болсын, аға, сосын, жақсы. брат, бір 500 теңге жолға бере тұрсаң. Братан, маған анау қыз ұнап қалды. Қайсысы? А, не, міне отыр ғой. О, семіз, шашы қысқа. Бір жаман қыз ба? Жо, жоқ, ол емес. Оң жағындағысы ғой одан. О, оң жағындағысы бір кемпір отыр ғой, ә? Кемпір ма? Жоқ, сол жағындағысы, сол жағындағысы. Е, сол жағындасы еркек, саған еркек ұнап тұр ма? Жоқ, оның ар жағында. Е, ар жағында вообще бір ата отыр ғой, ата ұнап тұр ма, не? Жоқ, жоқ, осы маған семіз, шашы қысқа, ол сияқты түрі жаман қыз ұнап қалды. Қарындас, танысайық. Жоқ. Танысайықшы. Жоқ әлі. Give it to me, baby. Baby. Е, сен танымадың ба, е? Е, мен ғой, Нұрғали. Кешіріңіз, мен сізді танып тұрған жоқпын. Біз таныс емеспіз. Ей, ей, жынды ма, е, жан бауырым едің ғой, е, 3 ай бұрын араласып жүр едік қой, қаға жолығып кеттің, е? Мен сізге айтып тұрмын ғой, мен сізді танымаймын деп. Танымаймын мен сізді. Е, дұрыстап қараса, ей. Танымадың ба, не? Мен сізді бірінші рет көріп тұрмын. Бірінші рет көріп тұрмын, мен сізді танымаймын. Кімсіз сіз? Е, айтпақшы, ана алдына бір 10 000 теңге қарыз едің ғой, соны ұмыта сал, брат, қайтармай ақ қой. Нұрғали бауырым, қалайсың? Е, қарындас, танысайық та, е. Бір нәрсе десе, жан. Саған айтып жатқан жоқ, олар басқа қызға айтып жатыр. О, қарындас, қара көйлек деген. Мен айтып жатыр, қара көйлек. Ей, сенде ақ точкалар бар, олар қара көйлек деп жатыр, ол басқа қыз. Томпақтың жанындағы. Көрдің ба, мен томпақ емеспін ғой, мен қараса. Томпақ емеспін. Қарындас, саған айтып жатыр екен, не қарамайсың, е? А, оған айтып жатсыңдар ма? Маған емес қой, е? Давай. Ей, Ереке, жасың 35-ке келді. Үйленбей жүре бересің ба өйстіп? Ой, қойшы, қазір есі дұрыс қыз да жоқ қой. Ей, анау көршінің қызы Жансая. Ой, оның түрі жаман қойшы. Е, бопты, ана сыныптасың Әйгерім саған ғашық еді ғой. Оның мінезі ауыр, білемін мен ол қызды. Болмайды. Ана Беріктің қарындасы жап жақсы қыз ғой. Алып алмайсың ба? Е, оның жасы 45-те ғой, есің дұрыс па, үйленбеймін мен оған. Ей, енді өйстіп жүре бересің ба енді? Не істейміз енді? Енді жүре бергенде, жүр, оданша компьютер ойнап қайтайық. Компьютер ойнағым келіп тұр.